Ал Семей тұрғындары қаладағы жарық мәселесіне шағымданып отыр. Көшелерде жанбай тұрған шамдар көп. Оларды жөндеуге және ауыстыруға бюджеттен қомақты қаржы бөлінгенімен атқарылып жатқан жұмыс көңіл көншітпейді дейді тұрғындар. Қала түнде қараңғылық құрсауына енеді. 2 жыл бұрын 6700 шам іске қосылу керек болған, бірақ оның жартысы ғана жұмыс істеп тұр. Тұрғындардың басынасы қашан шешіледі? Тілшіміз тарқатсын. Уақыт бір сағат кейінге шегерілгендіктен шығыста күн ерте батады. Тас қараңғы көшелермен жүру қариялар мен оқушыларға қиынға соғып отыр. Тұрғындар тал түсте кеш батқанымен қоймай, қаладағы шамдардың жанбай тұрғанына өкпелі. Общий жиыны 70-80 стол болатын болса, соның бақандай 13-ші жанбайды уже көшенің. Сол әлінгіден ауыстырылмай жатыр. Сол осы лампочкалардың, жарықтардың мәселесін шеше алмай жүрміз. Бір жарым жылдай болды шеше алмай жүргенімізге. Көп жерде жарық өте освещение аз. Балалар кешке жақын сабақтан қайтқанда өте қараңғы. Қазір тем более сағаттарда жұмыс шыққандықтан ерте қараңғы, сағат 3-тен кейін уже. Тұрғындардың базынасын айтып, бұл сұрақты Абай облысының әкімі Нұрлан Ұранхаевқа қойдық. Аймақ басшысы бүгін елордадағы орталық коммуникациялар қызметінде тілшілердің алдына шықты. Өңір басшысы қазірдің өзінде 140 көшеде жарық жоғын растады. Айтуынша, Семей көшелеріндегі шамшырақ әлі күнге дейін Шығыс Қазақстан облысындағы мемлекеттік жекеменшік әріптестігіне тиесілі. Қазір бұған қатысты құжаттар реттеліп жатыр. Әкім мәселенің жақын арада шешілетінін айтты. Это проблема с 2020-2021 года длится. Бұл мәселе 2021 жылдан бері жалғасып келе жатыр. 3000-ға жуық шам жанбай тұр. Бұл Шығыс Қазақстан облысындағы мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің теңгерімінде болған. Қазір бұл мәселе бойынша сот ісі жүргізіліп жатыр. Ол бізге де әсер етеді. Өйткені келісімшарт сонда жасалған. Жақын арада байқау жариялаймыз. Яғни 15-ші қарашадан кейін бірден жарықтандыру жұмыстары басталады. Нұрлан Ұранхаев өз баяндамасында 25 жыл ішінде өңірдің инфрақұрылымы тұралап қалғанын айтты. Қазір тозған дүниені жаңарту жалғасып жатыр. Ең маңызды мәселе жылумен жабдықтау. Облыс бойынша 18,5 миллиард теңгеге 28 жоба іске асырылуда. Биыл республикалық және облыстық бюджеттен 9,2 миллиард теңге бөлініп, 27,5 километр жылу желісі мен 17 жылу көзі жөнделді. Нәтижесінде жылу желілерін тозу көрсеткіші 64%-дан 59%-ға дейін төмендеді. Келер жылдық жұмыстар нәтижесінде бұл көрсеткішті 57%-ға дейін азайту көзделуде. Бүгінде Абай облысында 20,000-ға жуық адам баспана кезегінде тұр. Тұрғындардың баспана базынасын шешу жалғасады. Әкімнің айтуынша 39 көп пәтерлі және жеке тұрғын үй құрылысы жүргізіліп, 2100 отбасын үймен қамту көзделіп отыр. Алдағы 3 жылда тағы 148 көп қабатты тұрғын үй салу жоспарланған. Бұл өз кезегінде 7000-дай отбасын баспанамен қамтуға мүмкіндік береді. Айнұр Қуатқызы, 24 KZ.